Районный САС вакайлары ақта тариф етмеге азырмыз. Студияда мен Султания Истакаева çalışам. Хайрлы ақшамлар. Февральдың 23-ші Номан Челебеджихан эляк олған Кундар Қырымда насыл тедбірлер кечірілді. Афганистанда арби әрекетлер ветеранларының иштиракчилері одешетлі күнлеріні қатырлайлар. Қатыра саны саналаштырылған ұрышына акс еттілер. Жанкой районның ожалары халқара конкурсының 300 иштиракчысы арасында ең яқшы олдылар. Қырымда эстонлар ақында яны китапны нәшір еттілер. Devlet Şurası vekilетlerinin statusu deniştirilüvi gubernatorның ve memleket parlamentinin vekilетlerine pekatuf. Bu haqta Mailevi bazar boyunca Devlet Duma Komitetinin reisi Anatoliy Aksakov tarif etti. O kaydetti ki böyle karar memleketini birleştirecek. Было принято решение о том, что парламент должен утверждать. Фактически он должен назначать и председателя правительства по представлению президента, и министров, которых премьер-министр, председатель правительства предлагает депутатам для утверждения. И вот такая большая связь с народом, с избирателями и исполнительной власти через депутатов будет реализована. Поэтому главный посыл, то, что возрастает роль парламента, а через возрастание роли парламента голос народа будет больше доходить и быстрее доходить до представителей правительства. Bundan gayrı içtimai saada da denişmeler olacak. Nefaka ve içtimai tazminatlarının индексациясы endi vesikalarda nazarda tutula. Также зафиксирует норму, по которой каждый пенсионер должен получать пенсию не ниже дохода среднесложившегося в регионе, чем 50%. То есть, если ты получал, например, 50 тысяч, то пенсия должна быть не меньше 25 тысяч рублей. Anayasаға эпосы денішмелеріні bu barde umumxalq беруден сон таздықламаға planlaştıralар. Бақчысарай районында Номан Челебеджиханға бағышланған қатыра тедбірі кечірілді. Манзаралы Ходжа Сала көйінде 40-қа яқын яш инсан топланды. Күрішімні Дивар адлы региональ яшлар жемия тешкілетті Devlet Duma мебусы Русан Бальбекнің қол тұтывынен тешкілеттілер. Мерақлы мұнақашада біздің телевизион тақымызда иштирак етті, тәфсилатлар левхамызда. Мы это начали, и мы это, иншаллах, будем продолжать и собираться в более обширных масштабах, больших кругах, для того, чтобы узнавать про наших героев, говорить про них, помнить. Bizim milli kahramanlarımızı bilmek, hatırlamak, anmak. Hoca Sala köyünde Kırım Tatar yaşlarının kuruşuvu tamam boylu nasihattan başlanan. Hacı Gira mevzusu boyunca yanı Kırım Hanlığının tezisçisine bağışlanan birinci tanışıp leksiyonu tarihçi Elvira Kemal okuy. Род Тука-Тимуриды, да, откуда происходил сам Хаджи Гирай, они владели крымским улусом изначально. Ömür yolu, siyasi nasihatlar ve halkara münasebetler. Yaş insanlar birinci hanın tarixi hakkında malumatını merakla dinleyler ve tahlil eteler. Единственное, что я не знал, что он мирным путем договорился с княжеством Феодора о том, чтобы использовать порт. Я думал, они захватили его, как и в принципе поступали со всеми. Вот. А так достаточно интересная, емкая лекция. Canlı münakaşadan son ikinci leksiya başlana. Onu büyük siyasi ve içtimai erbabımız Noman Челебеджиханға bağışladılar. Lektor Elvira Kemal milli kahramanımızın tecrübe alında unikal malumatını okuy. Много читал и много работал. Челебеджихан был чуть выше среднего роста, стройным и здорового телосложения. Движения его были ловкими, а походка ровной. Müslüman blogger münakaşanın iştirakçısı Niyara Nagayevanın fikrine göre Noman Челебеджихан Kırım Tatar halkı için kult bir insan. O Kırım'da bütün Müslüman ümmetinin inkişafına büyük hisse koştu. Поскольку его миссия объединения всего тюркского народа, я считаю, что удалась. Потому как отголоски его просветительской деятельности, его религиозной деятельности мы слышим и сейчас. И я рада, что сейчас мы живем в то время, когда наши современники проводят
подобные мероприятия. Хатыра күні акциясының кечірмек тәжірибесі Дивар Яшлар тәшкілат тарафından сесленdirildi. Birinci koruşuf için olar Kırım'ın Dülber köşesine Hoca Sala koyunu seçtiler. Kıntavlı etno restoranda 40'a yakın yaş kız ve oğlan toplandılar. Bu gayeni amelge geçirmek için Devlet Duma mebusu Ruslan Balbek yardım etti. Мы благодарны Руслану Исмаиловичу Бальбеку за содействие проведения такого рода мероприятия. И, иншаллах, мы будем эти мероприятия проводить чаще и больше, в большем масштабе. Teşkilatçılarının maksadı yaş neslinin Kırım Tatar belli kahramanlarının tanış etmek. Bu ulu insanların hareketleri ve fikirleri hakkında çokça bilmek. Bunun için onlar meraklı leksiyalar hazırlaması için tarihçilerini ve ekspertlerini celp ettiler. Есть такое выражение: если ты помнишь, кто ты, то ты знаешь, куда тебе идти. И мы решили всех наших героев поднимать по возможности, рассказывать, какие были наши люди, да, и на что именно молодежи нужно смотреть и к чему стремиться, чему подражать. Hatıra Kunu adlı aksiya devam ettirilecek. Gelecek sefer Ahmethan Sultan ve Bora Gazı kahramanları olacaklar. Naciye Sayeva, Sultaniye Sitakayeva, Dmitri Nizavoy, Millet için. Aqyarda Ulu Kırım Tatar erbabının hatırasına andılar. Noman Çelebijihan sonki kunlerini geçirgen ve canavarca öldürülgen şehirde matem tedbirler geçti. Mevzunun devamı bizim levhamızda. Mavi bayrakta altın tarak tamğa böyle baraklarını bütün şehirde görmek mümkün. Aqyarның merkezi meydanında Tamır halkının gimni yangıray. Erbir kişinin ellerinde kırmızı karanfiler. Olarını bir-biri артından hatıra taxtağa koyalır. Bu yerde Noman Çelebijihanның hatırası anıla. Biyo endi 102 sene oldu. Noman Çelebijihan keçirgeni, öldürülgeni. Biz yıldan çok endi toplaşularını keçiremiz. Öyle bizim vatandaşımız ulug'bever, kahraman olganını hepsini bildirmek kerakmiz. Şehirde böyle ananiye 1992 seneden beri kutuluyor. Sabık hapishane binasının ok tarafında memorial taxta yerleştirildi. Noman Çelebijihan bu binada sonki günlerini geçirgen ve sonra öldürülgen edi. Bu duyguları anlatmak pek zor. Gerçekten bakana vakit Noman Çelebijihan bizim için pek kıymetli bir insan, bizim için herkes için bir misaldir. Vatanı nasıl sevmek gerek olğanına, işte gerçekten de milletke hizmet yapmak ve başka milletlerge nasıl saygı, sevgi göstermek olğanını, nasıl yoldan gitmek gerek olğanımızını hem şiirlerinde hem de hayat yaşayışında hem sözlerinde biz her vakit göremiz, alamız. Şimdi çoksu şiirlerge muzika uyduruldu. Bu yıllar Kırım Tatar korantalarında yangıray. Чувствую обиду, боль за свой народ. Böyle etti bugün de Çelebijihan aqta hatırlaylar. Bu ise Zemanevi Kırım Tatar şairi ve cemaat erbabı Şevki Bektaryan'ın hatıravları. Men onunla 1908 senesi şahsen tanış oldum. O temiz kiyini tertipni seviydi. Yüksek ahlaki ve iktisadi adam idi. Pek nezaketli, pek gayretli insan. Yüzü buğday tüsü, akıllı kestane tüslü. Gözleri her vakit ateşten tuğlu. Özüne işanç doğuraydı. Bu böyle insan idi. Noman Çelebijihan şiiri ve nesir etirler yazdı. Bediyet ansambline katnaganlar yırda şairinin ulu ve ata kerçekке çevirilgen fikirlerini yetmezmege tırışalar. Kuvvetli adamlar, akıllı, okumuşlu. Men isteyim bu günlerini yaş ballar bilsinler. Çünkü öyle şey başka olmasın dünyada. Noman Çelebijihanның irade kuchu ve vatanperverligi belli. Onun ömrü kısa edi ama bu insan öz yaşayışı devamında öz halkına büyük fayda getirdi. Geçken sene Aqyarның Kırım Tatarlar Cemiyeti ve şiir memuriyetinin tırışuvlarının Ahmethan Sultan'a tunç abide yerleştirildi. Şimdi Noman Çelebijihanның tunç büstü hazırlığına. Karaman şiirini da burelak olgan kahramanның büstü yarıştıracak. Elmas Ablakimova, Rafael Vahidov, Millet için.
Ангара көйінде Афган женкі деварының ұрышларындан біріні ғайрыдан яраттылар. Ел кечірілген тәдбір Совет ордулары Афганистан территориясындан чықарылғанының 31 еллығына бағышлана. Реконструкцияның шаатлары арасында біздің телевизион группамызда олды. Ангара боғазы bu askерлер қызметіні екімледілер. Оларының еріне яшлар келе. Ве бөле яш аскерлер селялы душманларға раст келелер. Уруш реконструкциясында 20-ге якын иштиракчы олды. Совет ордусының аскерлері огунде душманның уджумыны акс ettirmek вазифесі тура. Бу иште оларға бронетранспортерлардaki селялы отрядлар ярдым эте. Кыска атышмадан соң рақып yok edile. Сақ қалғанлар есе эсирликке алына. Афган женкі дәвірінде бойле аллар сық раст келеді. Бүгінгі реконструкция 20 даққа қадар девам етті. Реал вақытта бойле чатышмалар бір қач саатқа сүрейеділер деп қайдетелер тешкілятчылар. У меня самое большое наказание было, это когда солдат отправить куда-то в полк, там в оркестр, на кухню, куда-нибудь, где полегче. Вот, это было самое большое наказание. Лучше они пойдут в бой, чем они пойдут туда. Афган женкі 10 ел девам етті. Бұл вақытта Совет бірлігінің 15 bin аскері елі қылды. Реконструкцияның тешкілятчылары еминлер. Бойле кыбы нумайыш тәдбірлері о дешетлі сенелерінің тек хатырламақтан ғайры арби аға қардашлық ақта да бір кере хатырлата. Мы стараемся передать, рассказать, что война это очень плохо. Но если потребуется, мы вот ветераны, мы пенсионеры, ветераны боевых действий и молодые вот кадетские классы, молодые пацаны встанут на защиту нашей Родины. Бүгін серчілер үшін эмді арби техника веселя сергісі азырланды. Халебінің 75 жылығына исе Ангара көйінде ұлы ватан женкінің ұлышларыны ғайырдан яратмаған ниетленелер. Айша Шулакова, Руслан Минаев, Асан Ибрагимов, Миллет үшін. 1989 сене февральның 15-інде Совет аскерлері Афганистанны терк еттілер. 31 елдан сон о женкнің сессидасы аскерлерінің юреклерінде акс олына. Ақияр янындаки Мамашай көйінде афганлылар ел одешетлі вақияларыны хатырлайлар. Арби әрекетлер иштиракчылерінен мұхбірлерімізде қонышты. Бывали моменты, когда они старались нас обдурить, пройти, взорвать мост. Теминдар Мамбетов Афганистанда қызмет еткенін хатырлай. 81 сененің башында Обадақшан пайтақтында Файзабад шері янында 1 мото ату батальонында қызмет етеді. Теминдарның группасы көпірінің қору еді. Бұ ерден арби едеклер ташыла еді ве ади адымлар қатна еділер. Афганистанға студентлік чағында тушты. Селясыз группа атувларға оғрағанына ақта икееті. Нас вертолеты высадили. Но там такая горная местность, что вертолет не может полностью выспрыгивать. Да. И мы оттуда спрыгивали все. И, как говорится, вертолеты после того, как нас высадили, они полетели обратно. Буквально 5 минут, 3 минуты, наверное, не прошло. И нас начали бить со всех сторон. О вақыт о тесәдүфен сақалды. Башындан жен кечті, жанны аямайып интернациональ боржны одеді. Дай Бог им, чтобы никто такую войну не видел. Чтобы не было войны. Война – это страх, это, как говорится, гибель. Это ужас. Ужасно. Рифат Ибрагимов Жумхуриетнің шималінде Пулихумрир шерінде қызмет етті. 395 мотоату пияделер полкында. Почти первая операция наша. Вот так мы проходили, ящики со снарядами. Да, вот так стояли. Вот БТРы стоят и огонь беглым. 30 снарядов, беглым огонь. Каждое орудие. А их у нас было 18 штук. Индустриаль техникумның студенті дефтер қалемлеріні силаға авуштырды. ОСК фоторесімлеріні көстере оларны өзі чекіп етіштіреді. Бұ ерде аскерлерінің турмушыны көстерген фотолар чоқ, кемерде раст келген ратлық. Қаралып язлы фотолардар, савдашлары ненату давышлы ешітілмеген дақалар. Полкта Рифат 10 қырымтатарны біледі. Чоқысынен шымды де бақ тұтта, тек бір Ибрагимов Салим тапылмады дей. Хороший парничка Советобадский. Ибрагимов Салим, кличка Ибрагим была, его все знали как Ибрагима. А у нас фамилия одинаковая, все говорили, что, братья что ли Ибрагимов? Я знаю, последний раз он приезжал, сейчас скажу, в 83-м году в Самарканде я с ним виделся, в 84-м году я был у него на свадьбе,
и после этого у нас связь прервалась. Женг 10 yıl devam etti. 15 binden ziyade Sovet askerinin canını alıp ketті. Mamaşaylı Afganlılar tek bayramlarda toplanalar ama şehirinin yaksı veteranlarını toplap büyük көрішув teşkil etmegen niyetleri бар. Elmas Ablakimova, Rafael Vahidov, Millet için. Бүгін Энвер Усейінов фани дүнияны терк етті. Эвелден берілген малюматқа көре оның юрегі тоқтады. Бұтын өмірі девамында фаал жематчы оларақ белі еді. Көйдешлер көрешівіне ве милли көрешке бұйық диққат айрайды. Оның ярдымынен онларжы чемпионат ве ярыш кечірілді. Яш спортчылар чоқысы мұвақиетлеріні тамам оның тырышуларынен қазандылар. О Көреш адлы федерациясының вице-президенті олды. Энвер аға 71 yaşında keçінді. Millet телеканалы оның туғанларына терен тазиелер білдіре. Женазе не вақыт ве не ерде олажағы аққында малюматнен Ватан Седасы радиосында ве ярынке хаберлер программасының чықышларында пайлашачақмыз. Қырым Гумрюк ханесінің хадемлері араба ішінде қалынлығы 12 сантиметр олған сақлы ерні таптылар. Оның ішінде 100-ге яқын иляч чешіті тапылды. Бұл есе 1000-ге яқын илячдыр. Тешкірев Эрмени базар кечув ноқтасында кечірілді. Четел арабаның сайыбы Украина гражданы. Нақлиет вастасы ве тапылған шейлер Гумрюк хане ноқтасының хадемлеріне тәслим етілді. Шымды тақиқат ішлері алып барыла. Еді Құйы районында қызыл китапқа кірсетілген балықларны қанунсыз шекілде сатқан қадын қолға тұшты. Бұл шекленілген қадын евде 35 кило бұзлатылған мерсин балығыны сақылы тұтайды. Сыныржылар әмдедігер мақсулатны чекіп алдылар, оларының да маркировкасы ве весиқалары yok еді. Мақсулатны экспертизаға yolладылар, егер бұл қиметлі маллар олғаны таздықланса, қадын жинайы месулетлікке желп етілежек. Ее вылов и свободный оборот на территории Российской Федерации, Казахстана, Белоруссии, Армении, Азербайджана и Абхазии запрещен. Ахмеджетті меқиязлы ел нақлиет қазасы юз берді. Айланма елы ве тепличная соққағының чапразында 4 араба қазаға оғрадылар. Бұл микроавтобус 2 четел арабасы ве енгіл машина. Қабат кімге түшкені да белгіленмеді, зарар көргенлер аққында ресми малюмат да yok. Ичтимаи ағларда адамлар видеоға тефсірлер язалар. Бұл ел қысмында вақыт қазалар олғаныны ве камералар ерлештірілмек кереклігіні қайдетелер. Реджеп Шаабат ве Рамазан мұсылманлар үшін мұқаддес 3 айлар башланды. Бұл вақыт девамында муминлер чоқча эйлік япмаға тырышалар, яғни Құран оқымаға, ораза тұтмаға, садақа бермеге, намаз қылмаға ве вүжудымыздың оразаға азырламаға әрекет етелер. Рамазан айы башланған вақыт мұсылманлар күн доғанынан башлап, күн батқанже ораза тұталар. 30 күнлік оразадан сон ең мұйым дини байрамлардан бірі ораза байрам қайдетіле. Майская койының мектебінде çalışқан Қырым татар тілі ве эдебият фені бойынша 2 ожа иджатлар тілі ожасы адлы халықара конкурсында мүкефатларына елде еттілер. Ең yüksek унванлар оғрында Русия регионларындан Гурджистан ве Украинадан 300-ге яқын іштіракчы көрешті. Қырымлы ожаларының ғалибесі ақта бізі мұхбірлеріміз тариф ете. Севімлі аначығым, мен севем сені. Юрегімде әрдайым сенің суретің. Майская мектебінің башлангыч сыныфларында Қырым татар тілі ве эдебияты ожасы Диляра Мустафаева өзінің шиырын оқый. Оны ожа өз анасына бағышлаған. Оның ижадына ижадларымыздың тілі ожасы адлы халқара ярышта yüksek қимет кестілер. Мүелев шиырлері номинациясында о Гран-при мүкафатыны қазанды. 6 февраль күні анамның доған күні олды. Ве мен аначығыма шиыр бағышламаға істедім. Бөлелікнен аначығым деген шиыры дүния yüzünü көрді. Шиириетнен Диляра Мустафаева да балалықта мераклана башлады. Өз есерлерінде о ана ватанына ве туған тіліне севгісіні ақс ете. Келечекте өз шиирлерінің нешір етмеге ниеті бар. Менің талебелерім, менің балаларым, елбетті менің ватаным ве ана тілім. Чүнки ватанымны да ана тілімі де мен пек севем. Майская койны мектебі да бір мүкафат елде етті. Ачық дерсінің фрагменті номинациясында Қырым татар тілі ве
әдебияты hocасы Эльвина Куртнезирова екінші ерні қазанды. Дерс бізім yazıcımız Асан Сабри Айвазовға бағышланды. Анда hoca talebelерінен берабер «Неден bu алға қалдық» пьесасыны талил еттілер. Біз балаларымызға ең біріншіден ана тілі hocalар olarak bizim туған тілімізге урмет, sevgi duygularını aşılamak gerekmiz. Çünkü belli ki bu bizim şimdi en büyükten büyük meselemiz, problemimiz. Yaş nesilimiz tilimizni bilmek, onunla gururlanmak gerekleri. Эльвира Куртнезироваға дерсіні yüksek seviyede geçirmege 12 yıllık hocalık tecrübesi yardım etti. O en zimanevi usullarını kullandı. Klaster usulunu kullandım, case usulunu kullandım. Demek böyle usullar daha da meraklı etti dersini ve bizim balalarımız daha da büyük merakla derske kirişirler ve cevaplanırlar. Ecatlarımızın tili yarışı 4 yıl evvelsi Tuğan Tillerge Kol Tutu Fondu tarafından teşkil olungan edi. Şimdi o halkara seviyede geçirilen. Bu vakit devamında iştirakçilerin sayısı 300'ge yetti. Öz halklarının tilini saklanıvı uğrunda çalışkan hocalar Rusya'nın çeşit regionlarından, Gürcistan ve Ukrayna memleketlerinden toplandılar. Her yıl yarışta yanı nominatsiyalar peyda olan. Endi talebeler de iştirak edebilirler. Mayskaya mektebi de bu yönelişte faal hazırlık İştirak etmek gerekmiz bundayan konkursta. Çünkü o kons bizge dinimizge de yakın, bizim ruhumuzga da yakın. Çünkü bizler özümüzün balalarımızga Kırım Tatar tilini, sevgini aşılamağa isteymiz. Biz isteymiz ki bizim balalarımız ana tilini öğrensinler. Bu yarışta iştirak etmege istegenler arasında 2. sınıf talebesi Emil Mustafaev. O pek faal talebe. Muzikal mektepte tahsil ala ve Kırım Tatar tilinde şiirler okumağa seviyor. Туған тілім, güzel тілім, кене яша, yurtқа қайтық сені бірге елар аша. Sen бар екеч ölümге hiç baş бермеміз, toprak дегіл, düşmanға bir taş бермеміз. Mektep hocaları endi 10 talebeni seçtiler. Şimdi beraberlikte faal surette yarışqa hazırlanalar. Mart'ın 5'nece öz işler yolanılacak. Naciye Isayeva, Sultaniye Sitakayeva, Asan Zivadinov, Millet için. Ана ватанны қорчаламақ зенааты бойле серлевалы сергі Қырымның женубінде Амитхан Султан адына музейінде açıldı. Экспозицияны біріншілер сырасында Сақ районundan келген мектеп талебелері ve bizim телевизион тақымыз сейір еттілер. Сергінің тafsilatlары ve onun teşebbüsçisi hakkında Fatime Сейдаметова tarif edecek. Младший лейтенант – это морская авиация, младший лейтенант – это надводные силы. Владимир Яковлев мектеплелерге погонларының чешетлері ақында тариф ете. Бұл тақтада оларының сайысы 20 чифттен зияде базалары совет девірінден сақланылған. Войска, артиллерия носила, военно-топографическая служба, химические войска, военные строители. Бұл стенде СССР ve Rusya Federasyası ordulары тымсалерінің чешетлері нумайыш етілі. Әрбір ордының өзі шареті бар. Шымды оларының сайысы 20-ны тешкілете, велері есе да чоқ еді. Военно-топографическая служба, войска, химические войска назывались. Владимир Яковлев өзі 14 ел девамында ракета ордуларына қызмет етті. Севамлы ішіні истифадан сон бөле девам етті. О арби атрибутикасыны коллекцияларға топлай. Ана ватаны қорчаламақ зенаты адлы серга Амитхан Султан адына музейлі бераберлікте кечірілген оның екінші іші oldu. На основе его коллекции мы показываем роды войск, как различать разные виды войск, танковые, там, морскую авиацию, летчиков и структуру объяснить подрастающему поколению, как это все выглядит. Бұрынжелер сырасында коллекционерінің экспозициясының Сақ районы теші койының мектеп тәлебелері танышылдылар. Улар үшін азырланған мерақлы программа Улу ватан женкінде ана ватанымызны қорчалаған Эфсаневи Қырым татар қараманы ақтайке сынен девам еттірілді. Но Амитхан выполнял в точности все за немецким асом. И улучшив момент, он переворачивает свой самолет и в перевернутом виде взбивает самолет противника. Совет бірлігінің қараманы аттауының балалық ақында мерақлы малыматны тамам бұл бинада ішітмек мүмкін. Бұл да бір ерде язылмаған шейлер. Дейтеші кой мектебінің hocасы Венера Бекирова. Мен үшін о бек шоқ бала олған екен. Мектепте, дерслерде яқшы отырмаған екен. Ама белкім оны шоқлығы оға шу қарамалығында ярдым еткен.
8 сыныпта оқыған Дмитрий Слободенюк и Сәметхан Султан учқан авагемелер ақтайке яны зияде жебегенді. Мектеп тәлбесі 11 яшындан арби техниканын оғраша. На данный момент я изучаю технику, оружие Великой Отечественной войны. Ну, а в дальнейшем надеюсь, что, может быть, стану историком. Музейде екі де фақырманын умыр елына açıqлаған сергі ер вақыт açық. Ана ватаны қорчалмақ зенаты адлы сергіні есе елнің сонына жезиярет етмеге мүмкін. Фатиме Сейдаметова, Арсен Фукала, Миллет үшін. Ахмеджетте эстон медениетінің күнлері қайдатылды. Тәдбір черчевесінде ресімлер сергісі ве Амели Суслю санат экспозициясы açılды. Шу күні Қырым эстонларының милли медени мұхтариеті ярымадада эстон көйлері аққында 4-ші китапны тақдим етті. Сайысы аз олған миллетінің яшайышындаки тавсилатлар аққында бізім левхамыз. Блузка, так называемые рукава, блузка кяйсит, которая одевалась поверх нижней рубахи. Шимали Эстонияда яшахан хадын қызларының милли киімлері, көлмек ве юбка саде. Олар халын кетенден текілген, енлер сықалда кен, қошақда есе бұйық жеп бар. О әдет өзірян ақтарлар үшін еді. Қырым эстонларының урбалары ве турмуш ішялары бүгін Франкодың аджум қыры кітапханеде тақдим етілді. Сайысы аз олған миллетінің тарихы ақында фотомальземелер малюмат берем. Бұстенте Қырымда ерлешкен бірінші хоранталардан бірі тасвир етілген. На выставке представлены фотографии, сделанные конца периода 19 века, начала 20 века. В каждой семье было много музыкальных инструментов. Это вообще очень поющая нация. Бүгін әнді үлкешінас Леонгард Салимның 4-ші китабы тақдим етілді. Нешір Қырымның эстон көйлеріне бағышланды. Это схема села, которая была восстановлена при помощи жителей. На этой схеме представлены все дворы и переписаны фамилии бывших жителей, которые заселились в эту деревню. Сергей түрмесінің ресімлерінде Таллин шәрінде ескі соқақларының дүлберлігіні көрмек мүмкін. Алупка шәрінде яшаған ресамның эстон тамырлары бар ве олар әсерлерде ақ солына. Эчдатларының ватанына барып келген сон ресам илхамлана ве бойле манзаралар ярата. Я вот 3 года подряд ездил, по полгода там работал и жил. Старинные здания, такая сказочная такая архитектура, такая необычная. Қырымға ilk эстонлар 19-ші асырның 2-ші ярысында көчіп башладылар. Олар Ярымаданың чөл тарафларында ерлеше еделер. Ярымадамызда оларның сайысы шымды 300-ден зиядедер. Сюда приезжают эстонцы из Ялты, из Севастополя, из Первомайского Красногвардейского района, из города Сака, Евпатории. У нас есть 2 местных автономии. Это города Симферополя и города Ялты, где собираются эстонцы уже регионально. Мусафирлер үшін әмді фото ве китап сергелері açılды. Оларны Эстонияның медениеті ве санатын кешафына бұйық істе қошқан әрбапларға бағышладылар. София Шукурова, Руслан Минаев, Асан Ибрагимов, Миллет үшін. Теле- радио программаларының яйынлавында тоқтавлар Ахмеджеттеки РТПС антенна мачта иншаатларында тамир ишлері башланды. Олар мартның 6-сына қадар иш күнлері 9-дан 17-ге қадар девам етежек. Бұл вақыт девамында трансляцияда технологик тенефюслер планлаштырыла. Бұл ақта Қырымның малюмат везірлігінде хабер етілді. Бүгінге бұл эпосы хаберлер Миллет телеканалындан айырылманыз, хайырлы ақшамлар.